Казахстан экономика мен дипломатия саласында үлкен белесті бағындырды. Вашингтон Таймс газетінде АКШ армиясының отставкадағы полковнигі Уэс Мартиннің екел арасындағы қатынастар мен Америка үшін Қазақстанның маңызы туралы мақаласы жарияланыпты. Мақаланың басында автор америкалық тараптың шақыруымен Қазақстанның сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді мен АКШ мемлекеттік хатшысы Майк Помпеоның 12-13 желтоқсанда Вашингтонда өтіп жатқан кездесуінің мән маңызына тоқталған. Қазақстан экономика мен дипломатия саласында үлкен жетістіктерге жетті. 18 миллиондай халқы бар мемлекеттің жалпы ішкі өнімі бүкіл Орталық Азияның жалпы ішкі өнімінің жартысына тең. Бұл ел бүгінде экономикалық реформалар мен аймақтық интеграция бойынша көш бастап келеді. Қазақстанның көрсеткішіне көңілі толатын Уэс Мартин осылай жеткізіпті. Өйткені АКШ пен Қазақстан арасында тығыз қарым-қатынас бұрыннан орнаған. Әрі Америка Құрама Штаттары алғашқылардың қатарында Қазақстанның тәуелсіздігін мойындады. Екі ел арасындағы дипломатиялық қатынастардың тарихы 1991 жылдан басталады, деп жазады Мартин. Осы жылдар ішінде мемлекет басшылары ядролық қарудан бас тарту туралы көптеген келісімге қол қойды. Осы құжаттардың соңғысының бірі АКШ-тың ядролық қаруға тыйым салу жөніндегі 2018 жылғы шарты. Альберто Фернандес Аргентинаны біріктіре ала ма? Буэнос-Айрес Таймс газетін осы сауал толғандырыпты. Өзін Боб Диланның фанаты санайтын 60-ты алқымдаған профессорды бұған дейін Буэнос-Айрес тегілер ғана танитын. Тамыздағы праймеризда ол Маурисио Макриді мойындатып, саясат сахнасына ұмтылды. Кейін бағы жанып, екі айдан соң сайлаудың бірінші турында жеңіске жетті де, министрлер кабинетінің басшысы болып шыға келді. Альберто Фернандес халыққа адал қызмет етуге ант берді. Отставкаға кеткен Макриді бауырына қысып, саяси ыдыраудың алдында тұрған елін қайта біріктіруге уәде етті. Фернандес Аргентинаға 57 миллиард ақш доллары көлемінде қаржылай көмек көрсеткенімен елдегі дефолтты ескермеген. Халықаралық валюталық қордың талаптарын аяусыз сынады. Айта кетейік, халықаралық валюталық қор мен арадағы келісімге Маурисио Макри президент болған кезде қол қойылыпты. Қарыз алған кездегі міндеттемелерінің кесірінен бұл ел сыртқы қаржы нарықтарының тұтқынына айналды. Осылайша елде тұрақсыздық орнады. Мұндайда даму туралы айтудың өзі қиын. Аргентина 315 миллиард доллар көлеміндегі сыртқы қарызын төлегісі келеді. Бұл жалпы ішкі өнімнің 100%-ына жуық, бірақ борышынан құтылуға мүмкіндігі жоқ. Жаңадан сайланған президент инаугурация рәсімінде осылай деді. Фернандес сыртқы қарызды төлеуге асықпайтынын білдірді. Мұның орнына елді дамытып, азаматтарды қаржылық қорғауға күш салмақ. Климаттың өзгеруі Сейшел секілді аралдарға да әсер етеді екен. Қазір бұл аумаққа дауыл мен су тасқыны, теңіз деңгейінің көтерілуі және маржан рифтерінің жоғалу қаупі төніп тұр. Ал адамзаттың бұған төтеп беруге шамасы келе ме? Мұның жауабын Евроньюс тілшісі Денис Лактияның материалынан таба аласыздар. MCSS үкіметтік емес ұйымының өкілі Рафаэль Гамейра маржан кедертастарының қалай жойылып бара жатқаны туралы баяндайды. Оның сөзінше, мұхит суы атмосферадан жылу мен көмір қышқыл газын сіңіріп алады. Осылайша су жылынып, қышқылдығы жоғарылайды. Маржан рифтері жағалауды теңіз толқындарынан қорғайтын табиғи кедергі. Егер олар жойылса, Сейшел аралдары жағалау эрозиясына ұшырайды. Бұлаздай су тасқыны қаупі күшейіп, жағажайлардың жағдайы нашарлайды. Мұның салдары адам айтқысыз, деп түсіндіреді Нора фон Зиландер есімді белсенді. Еуропалық одақ жаһандық климаттың өзгеруіне бейімделу бағдарламасы шеңберінде 3 миллион евро бөліпті. Бұл қаржы Ладик аралдарындағы су тасқынымен күреске және ауыл шаруашылығы алқаптарының бүлінуіне жол бермеуге жұмсалады. Бірақ Сейшел аралдарындағы қоршаған ортаны қорғау министрлігінің қызметкері Жан-Клод Лаброс бұл іске кез келген адам атсалыса аларына сенімді. Бүгінде әлем жаһандық деңгейдегі ауыл сияқты, өйткені ешкім өз бетімен өмір сүре алмайды. Егер біз бір жерде отынды көп жағатын болсақ, ал енді бір аумақты қоқыспен ластасақ, мұның бәрі теңіздерге, маржан аралдарына әсер етеді. Тіпті күллі әлемдегі адамдардың өміріне ықпалы мол, дейді министрлік өкілі.